Ертең Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесі аяқталады. Ал бүгін осы шараға жауапты ұйым халықаралық көрмелер бюросының күні аталып өтеді. Дәл қазір салтанатты шараға біздің тілшіміз Қанат Базылхан бізбен тікелей байланысқа шыққалы тұр. Қанат, қайырлы күн. Халықаралық көрмелер бюросының күні қалай өтіп жатыр? Қайырлы күн, Мөлдір, армысыздар, көрермен қауым. Иә, үш айға созылған Астанадағы Экспо 2017 халықаралық көрмесі де аяқталар тұсқа келіп жетті. Бүгін осы айтулы іс-шараға жауапты ұйым халықаралық көрме бюросы өз күнін атап өтіп жатыр. Бұл ұйымның павильонында адамзат баласының ғылым мен білімдегі жетістіктері паш етілген, яғни адам баласының озық идеялары алдымен халықаралық көрмелерде көпшілік назарына шығатыны белгілі. Сондықтан 1928 жылы Париж қаласында құрылған үлкен ұйымның сол уақыттан бергі тарихы мен жетістіктері келушілер назарына ұсынылған. Қазір халықаралық көрме бюросына 168 ел қатысушы болып саналады. Қазақстан аталған ұйымға 1997 жылы мүше болып қабылданған, айта кетейік. Астанадағы павильонда халықаралық көрмені өткізген қалалар туралы да ақпарат бар. Яғни көрмеден кейін мұра болып қалған ғимараттар мен адам баласының игілігіне жаралған ғылыми жаңалықтар туралы айтылған. Мысалы, Париждегі Эйфель мұнарасынан бастап өзге де құрылыс нысандары халықаралық көрменің арқасында пайда болғаны туралы да мәліметтер бар. Мөлдір, менде бар ақпарат осы. Сөз кезегі өздеріңізде. Естеріңізге сала кетейін, Экспо алаңынан бізбен тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Қанат Базылхан болатын.